Атырауда ұлы дала сазы тақырыбында сурет көрмесі өтті. Іс-шараға батыс өңірлерінен 17 қылқалам шебері қатысты. Аталмыш көрмеде 40-қа жуықтың туынды көрермен назарына ұсынылды. Құрманғазы атындағы мәдениет үйінде өткен шығармашылық шара туралы толығырақ келесі бейнесюжетте. Ұлы дала сазы көрмесі Қазақстан Республикасының Көркем Академиясының 15 жылдығына орай ұйымдастырылды. Шараға Атырау, Маңғыстау, Орал, Ақтөбе қалаларынан 17 қылқалам шебері қатысып, 40-қа жуық туындысын халыққа ұсынды. Осы Қазақстан Республикасы Көркем Академиясының 15 жылға өткізген еңбегі, 15 жылда қандай дәрежеге жетті, қандай жетістіктерге жетті, соны көрсету. Оны кейін барып осы біздің мына осында тұрған дүниелер арқылы, осында туындылар арқылы. Бұл енді ол да үлкен ненің мақсаттарының бірі деп есептеймін. Ол біздің осы өскелең жас ұрпаққа патриоттық тәрбие беру, сонымен қатар эстетикалық тәрбие беру, сонымен қатар осы Атырау өңірінің тұрғындарын, осы сіздердің осы Атырау қаласының суретшілерінің жұмыстарымен таныстыру, оларды кеңінен насихаттау деген сияқты болып табылады. Суретшілердің сырлы әлемі мен жұмбақ жаны бейнеленген туындыларды тамашалауға 30-дан астам қала тұрғыны жиналды. Бұдан бөлек шарада салаға еңбегі сіңген қылқалам шеберлері арнайы дипломдармен марапатталды. Енді мұндай көрмелердің болып тұрған дұрыс қой. Негізі суретші болғаннан кейін әр суретшінің өзінің көрермен болу керек, оны көрсетіп тұрған дұрыс деп есептеймін. Сондықтан да енді барлық жұртшылықтарды осы көрмен келулеріңізге, осы көрмені тамашалауға шақырамын. Осындай негізгі жұмыстардың болып тұрғаны дұрыс. Ол біздің қаламыздың көркеюіне, қаламыздың адамдардың жаңағы рухани азықтар алуына жақсы көмектеседі деген ойдамын. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шығармашылық іс-шара қала тұрғындарына демалыс сыйлауға, қылқалам шеберлерінің өзара ынтымақтастығын нығайтып, тәжірибе алмасуына пайдасы мол. Нұрсұлтан Нұрсейітов, Айбек Қалымов, жаңалық қызметі.